Халқаралық мәртебеге ие болған қайырымдылық марафоны сайлауға еш кедергісін келтірген жоқ. Бірінші болу батылдық деп аталған игі шара өз аясына қала тұрғындарын белгілі спортшылар, танымал жұлдыздар, қаржыгерлер мен кәсіпкерлерді біріктіре білді. Таңғы сағат 8-де ұйқысын қиып тұңғыш президент саябағына жиналғандардың қарасы көп. Осыдан 3 жыл бұрын дәстүрлі марафонға қатысушылар саны 2500 болса, биыл белсенділер қатары 15 мыңға жеткен. Бір осы 10 шақырымға 2 сағат уақытта кететін шығар. Сол уақыттан кейін бұйырса өз сайлау учаскеме жүгіріп барып сайлауға да қатысармыз. Сайлауға қатысу әр адамның парызы және де өзінің дауысын берген дұрыс деп ойлаймын. Марафон өткеннен кейін өз сол учаскенің қасында дайын стадионның қасында балуан шолақтың несіне береміз. Тұрғындарымыздан бөлек шараға ақш, Австралия, Ұлыбритания, Колумбия, Қытай, Литва сынды өзге елдерден де желаяқтар қосылды. Олар 3 шақырым, 10 шақырым, 21 шақырым және 42 шақырым деп төртке бөлінген қашықтықтарды жүгіріп өтті. Мәреге алғашқы болып жеткендерді демеушілер қолдап қарсы алып, сайлаудан қалыс қалмауға шақырды. Сегодня очень важный день для нашей страны. Бүгін біздің ел үшін өте маңызды күн. Сондықтан барлығымыз бір ауыздан сайлауға қатысып, болашағымыз үшін дауыс берейік. Қайырымдылық марафонынан түскен қаржы Алматы қаласының нөмірі 9-шы сөйлеу және есту қабілеті нашар балаларға арналған мектеп интернатының аумағында заманауи спорт стадионын соғу мақсатына жұмсалмақ. Жанар Жолтаева, Ренат Абулхаиров, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.